Армысыздар, құрметті тыңдарман қауым. Осы апта біз Мәкен Ешер қызының Өр Алтай, Асау Қалжыр, Қара Ертіс атты еңбегімен таныс боламыз. Бұл кітап үлкен еңбек. Бұл кітап туған жер, өскен орта, заман және адамдар жайлы тарихи танымдық тұрғыда сыр шертеді. Кітаптан оқырман қауым жасы кәрісіне қарамай, нақты мәліметтер мен қызықты деректерге ие болады. Автор бұл кітабында келешек жас ұрпақтың ұлттық рухын тереңдетіп, оны көтеруіне және тұлғалы адамдар өмірінен үлгі өнеге алары сөзсіз деп сенеді. Жалпы Мәкен Мешер қызының 100-ден астам жыр шумақтары бар. Осы өлеңдер жинағының тең жартысына жуығы туған жеріне деген үлкен құрметінен туындаса керек. Сондай бір өлеңнің бірі Марқа көл келбеті. Биікте бұл ғажап көл тербейір еді, таңырқап тамашалап көрген елі, Шығыстың марқа көлі мақтанышы, қандай көл бұл аруға тең келеді. Ерекше қасиет бар келбетінде, көк аспан төңкеріліп көл бетіне, көрініп тау мен тоғай су түбінен, балықтар жүңкіліп жүр бір шетінде. Көз тоймас, қарай берсен көл келбетін, ғажайып қасиет қой ой тербейтін, масайрап дүниені ұмытасың, көргенде марқа көлдің кереметін. Керемет ау, табиғат ән салып тұр, құс па, жел ме бұлақ па, тамаша тұтастық бір, сандуғаштар үзілтіп үнін қосса, мұна тұстан сайрайды әнші бұл-бұл. Үзілтіп жыршы құстар ән салады, олар да ғажайыпқа таң қалады, аймалап ерке көлден ұзай алмай, Алтайдан аса соққан тау самалы. Қоршаған ғажап көлді биік таулар, самырсын шырша қайын қарағайлар, марқаға көз жіберіп біраз тұрсаң, оралады көңілге талай ойлар. Бір беткейде үйісіп әппақ қайын, қарсы бетте тізіліп қарағайын, теріскейде самырсын тоғайлары, ғажабы бұл өңірдің бір керемет, қайран қалам қызығып көрген сайын. Биіктен тарамдалып сай жылғалар, төменге мөлдір бұлақ сылдыр қағар, жап жасыл қойнауында мың түрлі гүл, жемісі алуан түрлі пісіп толып, қарақат бүлдіргені балға балар. Жемске жан құмары басылама, алдыңнан шашу болып шашылғанда, қойнауы марқа көлдің түгел жеміз, шелектеп жинағанға таусылама. Мейірман анаңыздай Алтай алып, байлығын адам заттан жасырама. Ей адам, Алтайыңды күтіп сақта, керек ақ елік жасау осы шақта. Бұл күнде марқа көлге бәрі құмар, танылған Алтай жері шар тарапқа.